حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Taala қасиетті жұмаға келген қадамдарымызға сауаптан жазсын. Пайғамбарымыз хадисінде уәде берген қасиетті жұма күні келгенде жақсы киімдеріңді киініп, дәретпенен жақсы иісті себініп, мешітке қарай қадам басатын болса, мешіттің алдында тұрған періштелер: Алла Тағалам, осы адам бүгін мешітке келген, өзінің күнәсін кешірімін сұрауға келген болса, Алла ниетін қабыл етіп, бүгінгі амалдарына Аллахым сауаптан жаз дейді. Егер бір адам осы жұмам өтсін деп келсе, әрине ол адам өзінің ниетіне қарап табады деген. Пайғамбарымыздың және бір хадисінде айтады: әрбір адам баласының амалы өзінің ниетіне байланысты болады. Кім нені ниет қылған болса, сол ниетіне жараса, оның амалы да және сауабы да солай болады деген. Кім жұмаға ниет қылып, Алладан кешірім сұрайын деп келсе, Аллах Тағала оны өзі қабыл етеді. Ал енді біреумен кездесейін деп, мен осы жұмада біреуге жолығуым керек деп келсе, оның сол күнгі ниеті сол болады. Сол үшін әу бастағы ниетімізді туралайық. Бүгінгі жұманың тақырыбы жанұя жарасымы және талақтағы жауапкершілік. Бұл жанұя дегенде біз нені қабылдаймыз? Аллах Құранда және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерінде қоғамның қалыптасуы осы жанұядан басталады. Мемлекет осы жанұядан басталады. Сол үшін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадис шарифында айтады: сендер әрқайсысың жауаптысыңдар дейді. Басшы өзінің қол астындағы жауапты. Ер азамат өзінің бала шағасына жауапты. Әйел адам өзінің үй ішіне жауапты дейді. Өзі тұрып атқан үйінің ішіне жауапты әйел адам. Жалпы үйіне, бала шағасына, барлығына жауапты ер азамат. Осы елді басқарып атқан басшыларға осы елдің барлық жағдайына жауапты. Өйткені осы нәрсеменен Алланың алдында сұралады екенбіз. Біз жауапты дегенде тек қана бір басшылық тарапынан болған жауаптыны ғана түсінеміз, жауапкершілік деп. Бір адам жұмыстан жоғары көтерілетін болса, өзінің орналасқан жеріне жауапты болып, барлық адамдардың жеке танысып, жеке сөйлесіп, оның жұмыстарындағы міндеттерді, жұмыстағы көрсетілген әрбір тәртіпті орындауға тырысады. Бірақ бүгінгі жауапкершілігіміз басшының өзінің жұмысына қарасты жауапкершілікпен шектеліп қалған. Ел, мемлекет жанұядан басталса, жанұя кішкентай мемлекет болатын болса, сол мемлекеттің, кіші мемлекеттің басшысы ер азамат. Алла Тағала Құран кәрімде ер азаматты әйелдерден жоғары қойған. Пайғамбарлар әйелдерден шықпаған, Алла Тағала ер азаматтардан шығарды. Елді қорғауды, шекарамызды берік болып сақтап қалуын Алла Тағала ер азаматтарға жүктеді. Бірақ олардың ішінде әйелдерде жоқ емес. Көп пайызы Алла Тағала жалпы Құран кәрімде де міндеттің барлығын ер азаматтың қолына беріп қойды. Тіпті үйленуде, шарттарды орындауда бірінші ер азаматтан сұрайды. Неке қиылып жатқан кезде. Талақты да ер азаматтың қолына беріп қойды. Егер әйелге берсе, онда әйел бір күнде күйеуін 20 рет талақ қылып тастайтын еді.
ойлансын, ақыл жүргізсін деп Алла тағала ер азаматқа берді. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim وَاَنْكِحُ الْاَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ Sender aralarından boydaqtarыңды үйлендіріңдер. Және өздерінің жақсыларыңды үйлендіріңдер деді. Қол астында күңдерің болса, оларды тұрмысқа беріңдер деді. Қол астында қалғандар болса, оларды да үйлендіріңдер деді. İn yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Егер олар кедей болса, Алла тағала өз кеңшілігімен оларды байытады деді. Мен жағдайымды жасап алайын, сонан кейін барып үйленемін деген емес. Қазақта айтады, бір бас екеу болса, Алла тағала өзі мына жағында берекесін беріп қояды. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды деген сөз бар. Кедейлікпен қорқып үйленбей жүрмеңдер. Егер олар фуқара, яғни кедей болса, Алла тағала оларды өз кеңшілігіменен байытып қояды деп аятпен тұр. Кедейліктен қорқып үйленбей жүру екі жаққа да зиян. Хадисте үш нәрсені асығыңдар дейді ғой. Уақыты келген намазды оқуға асығыңдар дейді. Алдыңа жаназа келсе дейді. Яғни дүниеден адам өтсе, соны жерлеуге асығыңдар дейді. Болды, ол адам бұл дүниелік емес. Оның рухы ақыретке кетті, о дүниеге кетті. Демек, оның тәнінде жерге тапсыру керек, осыған асығыңдар дейді. Қызың бой жетіп тұрса, соны тұрмысқа беруге асығыңдар дейді. Егер ол ата-анасының себебімен кешігетін болса, онда қыздарың бой жетіп тұрып тұрмысқа бермесеңдер, ата-ана болашақтағы үлкен бір фасадтың, бұзықтықтың есігін ашып қояды деген екен. Бұл хадис. Уақыты келді, тұрмысқа бер. Балаң ер жетті, үйлендір. Алла тағала өз кеңшілігімен байытып қоямын деп уәде беріп тұр. Ибн Абидин Раддул Мұхтар деген өзінің кітабында айтқан екен, біз үшін адам атадан бүгінгі уақытқа дейін жалғасып келе жатқан және осының жалғасы жәннатқа апаратын, жәннатта да жалғасып кететін екі нәрсе бар. Ол неке менен иман деген екен. Ибн Абидиннің Раддул Мұхтар деген кітабында. Адам атадан бүгінгі күнге дейін және оның жалғасы жәннатқа апаратын екі нәрсе бар. Ол неке менен иман деген екен. Исламдағы 5 парыздың бірі иман. Одан кейін намаз, ораза, зекет, қажылық болып кете береді. Міне сол иман менен некені Раддул Мұхтар кітабында айтып қойған Ибн Абидин. Бірақ сол некеге, өзіміздің балаларымыздың тағдырына біз қалай қарап жатырмыз? Олардың тәрбиесіне біз қалай қарап жатырмыз? Өз міндетімізді дұрыс орындап жатырмыз ба? Абу Бәкірдің қызы Асма айтқан екен, некенің өзі құлдықтың бір түрі дейді. Әркім өзінің кімге құл болайын деп ешқаным қарасын дейді. Қараңыз, өткен даналарымыз қалай сөз айтқан. Бүгінгі таңда неке ол жаңалық емес. Некелесудің, жалпы үйлендірудің, тұрмысқа берудің, той жасаудың әртүрлі жолдарын өзімізге қиындатып алғамыз. Оның қалың малының түрін әртүрлі жасап алғамыз, қиындатып алғамыз. Пайғамбарымыз алейхиссаламның хадисінде айтады, некенің ең жақсы, ең жеңілі дейді. Және үйленгенде жария болсын дейді. Некелеріңді жария қылыңдар. Жасырын неке тағы болмайды.
Осы отбасы болудың алғы шарттары неден басталады? Алғы шарттары сырға салудан басталады. Қыз бен жігіттің бір-бірін көруден басталады. Ата-аналарының бір-бірімен құдаласуынан басталады. Өзінің ұлының, қызының тағдырына алаңдаған ата-ана оның тәрбиесіне кішкене күннен бастап қарайды. Қызым барар жеріңде бізді ұятқа қалдырмайтындай бол деп қызының тәрбиесіне мән беріп, үйден тәрбиелеп, соны кішкентай күннен бастап оның әрбір сәтіне көңіл бөліп отырады. Кіммен құда болып жатырмыз, кімге қызымызды беріп жатырмыз, кімнің қызын алып жатырмыз деп осы мәселеге мән береді. Екі құдағилар бірін-бірін көріп танысады. Ұлдары да қыздары да бірін-бірін көреді. Пайғамбар алейхиссаламның хадисінде айтқан екен, бір сахабасы үйленейін деп жатқан кезде, сен ол үйленетін әйелді көрдің ба дегенде, жоқ деді. Онда барып көріп кел деді. Көру сүннет. Көрмей жатып үйленіп, көргеннен кейін ажырасып кетіп жатқан қаншама бар. Бұл сырға салу бізде жақсы әдет, жақсы ғұрып. Күйеулер күйеу баламенен, келінменен жақын танысып, ата-енесін, әке-шешесін көріп, сол күннен бастап бір-біріне деген сыйластық. Екінші, сол екі жастың некесін қию. Бұл неке қию екі жастың арасындағы бір-біріне деген сыйластықты, жауапкершілікті оятады. Неке қию. Өйткені бір-біріне деген өзінің хақысы бар. Соны адал атқаратын болады. Алланың алдында Алла қосқан мынау менің адал жарым ғой, адал күйеуім ғой деп бір-біріне деген жауапкершілік оянады. Сол жауапкершілік ертеңгі балаларының алдындағы жауапкершілігін күшейтеді. Өйткені бір ғалым айтқан екен, үйлену дегеніміз өзінің правасының жартысынан айырылып, міндетін екі есе арттыру деген екен. Оның міндеті әйелінің алдындағы, өз алдындағы міндеті болады. Дүниеге бір бала келсе, оның міндеті 3 болады, 2 бала келсе 4 болады, 3 бала келсе оның міндеті 5 болады. Қанша бала келсе, соның міндеті, күйеуінің, яғни әкенің міндеті сонша есе көбейе береді. Міндетті жауапкершілікті мойнына салады. Екіншіден, оның нәпақасын тауып беру міндеттеледі. Шариғатымызда ер азаматтың міндетін Алла тағала бөлек ашып берген. Әйел адамның міндеті бөлек. Ер азаматтың міндеті үйлендің бе, киім-кешекпенен, азық-ауқатпенен, үй-жайменен қамтамасыз ет. Міне сенің міндетің. Шалбар кидің бе, ер азаматсың ба, міндетіңді орында. Әйел адамның міндеті дүниеге әкелген баланы тәрбиесіне қарап, ері жоқ кезде үйіне бөтен адамды аттатпай, тауып бергендерін төгіп шашпай, өз орнымен жұмсап, ысырап қылмай өз орнымен жұмсау, күйеуінің жағдайына қарау, міне бұл әйел адамның міндеті. Шіркін, егер осы міндет бүгінгі таңда орындалатын болса, талай бақытты семьяларды көретін едік. Міне неке деген осындай жауапкершілікті әрқайсымыздың мойнымызға сездіретін нәрсе екен. Дүниеге бала әкелгеннен кейін барып, ата-ананың балалардың алдында міндеттері тұрады тағы да. Ол міндет бала дүниеге келген кезде хадисте келтірілген мағыналы жақсы ат қою, есім беру оған. Мағыналы жақсы есім беру, азан айттырып ат қою әке-шешенің бірінші міндеті. Ат қойғанда бала келешекте үй алмайтындай, атына заты сай болатындай қылып, жақсы мағыналы ат қою. Кейбір жағдайларда болады, мағынасыз құрбыларының алдында ұятқа қалдырып, құрбылар оны мазақтап отыратын ат болса, сол бала сол ат қойған адамды жек көріп қалуы мүмкін.
сен маған мынандай бір есім қойған екенсің, менің есімменен талай адам мені мазақтап жүр деп. Міне шариғатта дұрыс есім қою бұл бірінші міндет. Екінші міндеті балаң өскенде тәрбие беру, білім беріп оқыту. Бұл әке-шешенің міндеті. Дүниеге келіп ол мектепке іліккенге дейінгі оның ауырғаны, оның әр күнгі мәпелеп өсіргенің бар. Осының өзі мынау бала сүйген, мынау балалары бар азаматтар жақсы біледі. Мектепке ілініп оның 10-ды бітірем деген, 11-ді бітірем дегенше, одан кейінгі үйлендірем дегеннің өзі қаншама машақат, қаншама уақытын, қаншама нервін кететін. Міне осы міндетті дұрыс орындай білуіміз керек. Үшінші міндетің, ұлың ер жетсе үйлендіріп, қызың бой жетсе тұрмысқа беріп құтты орнына қондыру. Бұл әке-шешенің үшінші міндеті. Осы үш міндетпенен ата-ана өзінің балаларының алдындағы міндетінен құтылады. Ал балаларының ата-аналарының алдындағы міндеті, ата-анасы кәртейіп дүниеден өткенге дейін солардың разылығын тауып, әке-шешесін құрметтеу. Үйленіп жатқан жастар мені қарайтын, мені жақсы көретін, мені сыйлайтын, мені айтқанымды істейтін адам емес, ондай емес. Мен бұл адамды сыйлай алам ба, мен бұл адамды жақсы көре алам ба, мен бұл адамды құрметтей аламын ба деу керек екен. Ол жерде неке қиып жатқан кезде мен жастардан сұраймын, сен осы бойдақ кезіңде болашақ жарың, күйеуің қандай болғанын қалайтын едің? Десе кейбір жігіттер, менің әке-шешеме қарайтын, мені сыйлайтын, менің айтқанымды істейтін, мені тыңдайтын адам керек дейді. Шариғатта олай емес. Мені тыңдайтын, мені сыйлайтын, мені әке-шешеме қарайтын емес. Әке-шешеңе қарайтын сен нянька алып атқан жоқсың. Сен әке-шешеңді сыйлай білсең, келінді сыйлай біледі. Бірінші сыйлаудың үлгісін өзің көрсете біл әке-шешеңді. Сонан кейін барып әйеліңнен талап ет. Сені жақсы көріп сыйлайтын, айтқанын істейтін емес. Сен оның айтқанын істей аласың ба, жақсы көре аласың ба, сыйлай аласың ба? Міне ең маңыздысы осы болу керек. Екі жақта осылай ойлау керек. Неке отбасын нәпақаменен қамтамасыз етудің жауапкершілігін арттырады. Нәпақа дегеніміз оның киім-кешегі, азық-ауқаты, балаларының жағдайын жасау. Екі жаққа да міндетті. Ер азамат тауып келсе, әйел адам оны сақтай біледі. Сол үшін қазақта айтады, еркек үйдің иманы, әйел үйдің жинағы дейді. Бәрін жинап берекесін кіргізіп отыратын әйел. Әйел ерінің тауып келген дүниесінен егер садақа жасап, біреуге көмектесетін болса, ол сауап әйеліне де жазылады. Соны тауып келген ер азаматқа да жазылады. Бірақ әйелі мұны беру сауап екен деп рұқсатсыз берілмейді. Күйеуінің рұқсатыменен тек мынау азық-ауқат жағынан ғана көбірек беріледі екен. Мұқтаж адамдарға азық-ауқатпен ері жоқ кезде көмектессе, ол әйелге де соны тапқан күйеуіне де сауап болады екен. Бірақ кейін күйеуіне айтып қою керек екен. Мынандай адам сұрап келіп еді, мынандай бір мұқтаж адам бар еді. Мен оған осындай азаттарды, осындай нәрселерді көмек болсын деп беріп жібердім деп, күйеуін хабардар қылып, күйеуінің рұқсатымен жасау керек екен. Тіпті нәпіл ораза ұстаса да күйеуінің рұқсатымен ұстайды. Өйткені күйеуінің разы болуы Алланың разылығы. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қызы Фатима күйеуі Әлимен ренжісіп үйіне келген кезде пайғамбарымыз оның жағдайын сұраған кезде айтқан екен, мен осындай ренжіп келдім дегенде, сен пайғамбардың қызы болып тұрсаң да, егер сенің күйеуің разы болмаса, мен саған шапағат қыла алмаймын деген екен. Бүгінгі таңда қандай? Болмашы нәрсеге ренжісіп, ұрысып кетіп қалады. Күйеуінің рұқсатынсыз қыдырып басқа жаққа кетіп қалады.
Үйіне келсе күйеуі таппай қалады, әйелін, бала шағасын. Шынайы иманды әйел ондай адамға бармайды. Ол нәпақа екі жақ бірдей. Күйеуінің тапқанын ысырап қылмай әйелі жұмсап отыру. Бұл да некедегі жауапкершілік. Арадағы қарым-қатынас, бұл да некедегі жауапкершілік. Өйткені екі жарты бір бүтін дейді қазақта. Бірін-бірін толықтырып отырады. Әйеліндегі жоқ қасиет ерінде болады, еріндегі жоқ қасиет әйелінде болады. Өмірде бірін-біріне толықтырып, бірін-бірінің барын ашып, жоғын жасырып отырады. Бірін-бірін жақсы көрсетіп отырады. Тіпті бұндай қарым-қатынас балаларының тәрбиесіне де әсер етеді. Өйткені қайсы бір әкенің айналасында әкетайым, әкешім деп балалар жүгіріп жүрсе, ананың еңбегі дейді. Қайсы бір ананың айналасында анашым деп, мамашым деп балалар жүгіріп жүрсе, әкенің еңбегі. Өйткені әкесі жоқта анасы балаларына әкесін мақтап отырып, анасы бір жаққа шығып кеткенде балаларына анасын мақтап отырса, сондай тәрбие көрген ұл қыздар келешекте де иншалла өз балаларына үлгі болатындай тәрбиелі болады. Өйткені әрқайсымыз өз міндетімізді дұрыс атқара білуіміз керек екен. Өйткені бірін-біріне жақсы ойласа, жақсы ойда болса, әйелі күйеуім жұмыста шаршап келді ғой деп оның біздің нәпақамыз тауып беріп жатыр, біздің жағдайымызды жасап жатыр ғой деп күйеуі туралы жақсы ойласа, жұмыста жүрген әйелі үйіне келіп анау дайын болмай, мынау дайын болмай қалса, әйеліне ұрыспастан, менің әйелім балаларымды қарап қалды ғой, мүмкін қолы тимеген шығар, мүмкін бұл үлгеремей жатқан шығар деп өстіп қарайласып отырса, үйінде соны көріп өскен балалардың тәрбиесіне де осы нәрсе әсер етеді. Құрметті ағайындар, бұл неке және отбасын құру, үйлену оңай. Соншама уақыт дайындалып, жүгіріп, той жасап үйлендіре салу оңай. Бірақ сол жауапкершілікті мойнына алып, екеуі бас қосып, бірге тұрудағы жауапкершілік. Бірінің бірі мінезін білмеген екі адам бас қосқаннан кейін олардың өзара бірін-бірін түсінем дегенше де уақыт керек болады. Мысалы айтайық, 25 жастағы жігіт пен 20 жастағы қыз үйленіп жатса, анау 25 жыл бөлек үйде тәрбиеленді, бөлек психологиямен қалыптасқан қыз да солай. Екі түрлі тәрбие, екі түрлі психологияны бір шатырдың астында, шаңырақтың астында үйлестіріп қою тағы да сонша жыл керек емес. Тек қана бірін-біріне деген түсіністік, бірін-біріне деген сыйластық. Мұндай нәрседе әке-шешенің рөлі үлкен. Әке-шеше қайтеді? Балаларымызды базарға апарып киім әперген кезде әке-шеше араласады, мынау саған жарасады, мынау жараспайды, мынау ұнайды, мынау ұнамайды. Мектепте басқа жерде доспен араласқан кезде әке-шеше араласады, анаумен дос бол, мынаумен дос болма, мынаған мынандай бол, мынаумен мынандай қарым-қатынаста бол деп араласады. Барлық жағдайда араласады дағы. Бірақ үйленетін кезде балалар өздері тауып алсын деп сояққа итере саламыз. Қазіргі жастар өздері тауып алады дейді. Ал некенің бірінші үйленетін кездегі тәртібі қандай? Құда түсу. Балам, сен кімге үйленіп жатсың? Қызым, сен кімге тұрмысқа шығып жатсың? Ертіп кел, көрейік, танысайық, әке-шешесін білейік. Осы жерде араласу керек. Өздері тауып алсын дейді. Қаншама неке қиылады. Бізге қиылып неке қиып жатқандар бар. Мен тұрып жатқаныма, мына қызбен тұрып жатқаныма 2 жыл болды, 3 жыл болды. Бүгін азаматтық неке деген бәле бар. 2 жыл болды, 3 жыл болды тұрып жатырмыз, енді неке қияйық деп келдік дейді.
Ол азаматтық неке деп әшейін жай ғана сыпайы ат қойыла салған, бірақ ол харам неке. Ертең сол азаматтық некеден қыз аяғы ауыр болып дүниеге бала келіп жатса, жігіт соны тастап кетіп жатса, кім тексіз баланы әкелді? Кім кінәлі оған? Ана жерде баланың метрикесіне тегі деген жерге ол адам жазылмайды. Біздің әр қайсымыздың жеке куәлігімізде тегі деген тұрады. Тегі бәленше, аты мынандай, әкесінің аты мынандай. Азаматтық некеден туылған қаншама балалары бар, тегі деген жерде әкесінің аты жоқ. Міне тексіздік қайда келді? Ал сондай бір азаматтық некемен тұрып атқан қыз жігіттен өткенде мен сұраймын ғой. Неге тұрдыңдар? Бір-бірімізді көрейік деп едік дейді. Ал нені көрдің сонда? Не көресің? Ол неке қиғаннан кейін де көруге болады ғой. Сол қыздарда мен сұраймын ғой. Егер ертең сенің қызың дүниеге келіп жатса, бой жеткенде өстіп бөтен бір жігітпенен сендерге айтпай, әке-шешеге білдірмей өстіп некеде тұрып жатса, азаматтық некеде, ол 1 жыл тұра ма, 2 жыл тұра ма, сенің қызыңның сондай біреумен тұрып жатқанын қалайсың ба десе, мен қаламаймын ондайды дейді. Ана бір жігіттер бар өтірік намыспенен, мен ертең қызымды үйтем, мен баламды бүйтем деп қояды, өздерінше жұдырығын көрсетіп. Ал сол қызыңның сондай болғанын қаламасаң, сол нәрсені сен неге өзіңе қаладың? Неге сол нәрсені сен өзіңнің әке-шешеңе қаладың? Сен әке-шешеңге сенің осындай болып, біреумен азаматтық некеде тұрғаныңды қаламайды ғой. Статистикада азаматтық некеде тұрғандар үйленіп некелескеннен кейін 80% ажырасады екен, 80%. Өйткені ол көресінің көріп, бояуын сіңдіріп қойды. Болды, енді ол некеден кейін ол уже бірін біліп алды. 80% ажырасып жатады екен, азаматтық некемен келген. Тек қана 5-тен 1-і ғана дұрыс семья, жанұя болып кетіп жатыр. Соңғы статистикада қоғамда 22% бала осындай некемен келген дүниеге. Демек, әр 100-дің 22-сі деген шығар. Соған жол беріп атқан ата-ана кім? Сонда қоғамымызда егер 22% сондай некесіз бала дүниеге келіп атқан болса, 80% азаматтық некеден кейін ажырасып жатқан болса, онда жетім балалардың, жесір әйелдердің санын кім көбейтіп жатыр? Олардың біздің демографиялық өсуімізге ертең қандай кедергі болып жатыр? Сонда жолмен тауып аламыздағы ертең өкімет маған көмектеспеді, мен жалғыз басты әйелімін. Мен күйеуім жоқ. Тағы да өкіметтің мойнына мініп болады. Соның барлығына кім кінәлі болып жатыр? Кейбір азаматтар келеді мына жерге. Некелестің, мен талақ берейін деп едім дейді. Қанша ай болып тұрғаныңа? 2 ай болып тұрғаныма. Сонда 2 айдан кейін ең бірінші сөзі оның талақ. Талақты неменеге бердің десе, ашумен беріп қойып едім дейді. Әрине ашумен беріледі. Сол үшін талақ деген нәрсені ер азаматтың қолына берген. Сабырлы мынау. Семьяны сақтап қалады, мынау ұстап қалады, келешекте мынау қоғамның бұзылмауына тетігі осылардың қолында ғой деп, шариғат солардың қолына беріп қойды талақты. Ал ол болса мен ашуландым дағы беріп қойдым дейді. Ешкім талақ берген кезде айналайын жаным, сен талақсың деп ешкім айтпайды оған. Жақсы көріп ешкім талақ айтпайды, ашумен айтады. Бірақ ашудың да өзінің ұстанатын жолы бар. Аз ғана сабыр қылсаң, Құран кәрімде не дейді? Егер әйелдеріңнің бойынан бір өзіңе жағымсыз бір нәрсені көріп қалсаң дейді, сен ұнатпайтын бір нәрсені көріп қалсаң, сен аз ғана сабыр қыл, мүмкін оның екінші бір нәрсесі саған жағымды болып, ары қарай жарасып кетерсіңдер дейді.
Осындай талаққа алып келетін себептер туындап жатқан кезде ер азамат бірінші қою керек, тоқтату керек. Ашуын жеңу керек, ашуын қолға алып барып ойлану керек. Ертең баланы тастап кете алмайтынын біледі. Айланып келген кезде талақты беріп ашудың үстінде ертең балалардың ашуы басылғаннан кейін балалардың тағдырын ойлайды. Бірақ талақ берді екен деп, мен ажырастым екен деп, әйел адамның да үйден кетіп қалуы дұрыс емес. Құран-ы Кәрімде ашық, анық баяндалған талақтың тәртібі. Егер әйел адам күйеуінің талағын тірідей алса дейді, яғни тірідей күйеуі тірі кезінде талақ берілсе дейді, оның талағы 3 ай, яғни 3 хайыз, 3 етеккір күтеді дейді. 3 ай деп тазаланып болғаннан кейін барып оның басы босайды. Егер күйеуі дүниеден өткен болса, ондай әйелдің талағы 4 ай 10 күн дейді Құранда. Егер ол аяғы ауыр кезінде талақ берілсе, ол әйел дүниеге баласын әкелгенге дейін сол үйде тұру керек дейді. Міне шариғаттың талабы. Бірінші талақ берілгеннен кейін барып, осы нәрсе күйеуі тірі кезінде 3 ай күтуге қайсы әйел қазір үйінде қалып жатыр? Осы 3 айдың ішінде ері бөлек бөлмеде, әйелі бөлек бөлмеде жату керек. Сол талап қай жерде орындалып жатыр? Талақ деп айтты, ажырастым деп айтты, болды, үйден шығарып жіберді деп, анада өзінің дорбасының түйіншегін көтереді, үйіне қарай кетіп қалады. Шариғаттың қай талабын орындаймыз дағы, сонан кейін мұнда келіп, мен ашудың үстіне талақ беріп қойып едім, енді маған қалай болады екен деп, сол ашуға берілген жігіттер осы жерге келіп, бармағын істеп отырады. Аяғы ауыр кезде талақ болды ма, бала дүниеге келгенге дейін. Ол 5 ай бола ма, 9 ай бола ма, дүниеге баланы алып келеді, сол үйде тұрады. Екеуі бөлек бөлмеде жатады. Қай талап сол орындалып жатыр. Егер 3 талақ беріп, әйеліңді ажырасқаннан кейін барып, мұнда келіп мен 3 талақ қылып айтып қойып едім, бірінен кейін бір 3 талақсың деп, талақ деп айтып қойып едім, енді қайтып әйеліме қосылсам бола ма деп кеп тұратындар бар. Шариғат рұқсат бергенменен Алла тағаланың ашуы келетін, Алланың жақсы көрмейтін, жек көретін амалы талақ. Әйеліңді талақ қылдың ба, 3 талақ берілгеннен кейін ол әйел үйіңнен кетті ма, жаңа идда деген нәрсе бар. 3 ай, 4 ай, 10 күн немесе дүниеге бала келгеннен кейін барып талақ болып кетті ме, мына осы иддадан кейінгі талақтан кейін әйеліңді қайтып аламын десең, ол әйел Құран-ы Кәрімде Аллахтың аятында келеді. Бөтен ерге тұрмысқа шығып, сол адамменен өмір сүріп, ол адам талақ қылғаннан кейін барып саған ол әйел қайтадан адал болады дейді. Сіз өзіңіздің әйеліңіз сондай дәрежеге дейін жібересіз ба? Балаларыңыздың анасын сондай дәрежеге бөтен біреумен некелестіріп, онымен біраз өмір сүргізіп барып ол талақ қылса, ол 5 жылдан кейін ба, 10 жылдан кейін ба, жоқ болмаса өмір бақи сонымен қала ма? Егер талақ қылса ғана, ол әйелді өзіңе қайтып алу сен үшін адал дейді. Міне осындай жағдайдың барлығын ойлаған ер азамат бұл некеге талақ бермейді. Ал енді себепсіз талақ сұраған әйелге жәннаттың иісі харам дейді. Бүгін таңда ондай нәрселерде көбейіп кетті. Арыз маған бір жетіспеушілікке, кішкентай ғана бір ұрып қойғанға, ашуланғанға мен кетемін деп шығады. Сол ашудың үстінде әйел күйеуі деп кетсең кет бар дейді. Мұны ортаға талақ түсіп жатыр. Ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос дейді қазақта. Бұл үйлену, сіз бүгін үйленіп, ертең ұнамаса тастай салатын нәрсе емес. Сен бүгін біреудің қызын сондай істедің ба?
алып келіп талақ қылып, ұнамады, ана жер ұнамады, мына жер ұнамады, мен бұны ажырасамын. Үйленген кезде үлкен қылып көзіңді аш та қара, кімге үйленіп жатсың, кімге тұрмысқа шығып жатсың. Үйленіп болғаннан кейін маған ұнамады деп талақ сұрау, немесе оны ажыратып жіберу. Бүгін біреудің қызымен сондай дәрежеге келдің ба, ертең сенің қызыңмен ондай болмасына кім кепіл? Сен қызыңды біреуге беріп тұрып, ол күйеу балаң сондай дәрежеде қызыңды қайтарып жібергенін қалайсың ба? Демек сен де ондай нәрсені істеме. Бүгін біреудің қызын алып келіп, әйел қылып, некелесіп, оны ұрып соғасың. Ертең бұл дүние қайтар дүние. Ертең сенің қызыңды біреу апарып ұрып соғып жатса, ол кезде сен кәртейген, күйеу балаңа шаман келмейтін жағдайда, балам тиіспеші менің қызыма деп оған айтасың, болды, басқа қолыңа ештеңе келмейді. Бірақ сен де біреудің қызын алып келіп, ұрып соғып сөйтіп жатқан кезде, оңда кәрі әкесі саған шамасы келмейтін еді ғой. Сол үшін бұл жауапкершілікті үлкен міндет деп түсінуіміз керек. Өйткені бүгін біреуге не көрсетсең, ертең басыңа сол келеді. Кімде-кім әке-шешеге, ата-енеге не көрсетсе, ертең өзінің баласынан, келіннен соны көрмейінше дүниеден өтпейді деген. Әрқайсымыз бүгінгі өзіміздің өмірімізге жауапты болып, өнегеміз бен балаларымызды дұрыс тәрбиелей білсек, ертең Құдай қаласа, соның балаларымыздан қайтатынына сенімді болу үшін өзіміз дұрыс болуымыз керек. Бұл неке үйлене салатын, үйлендіріп тойменен болды, мінеке тойын жасап бердім, міндетінен құтылдым, ары қарай қалай болсаң олай бол демейді. Балаларды аяқтандырып жіберіп, ары қарай бірін-бірімен дұрыс қарым-қатынаста болып, ерлі-зайыптылар дұрыс өмір сүру үшін екі жақтың да ата-анасы міндетті түрде араласу керек. Неге? Құран кәрімде ажырасудың талақ жөнінде аяттарда келеді. Талақ беретін болсаңдар, екі жақ өзара ата-аналарыңды араластырыңдар дейді, үлкендерді. Аятпен келеді. Екі жақ ата-аналарды өзара араластырыңдар. Және ажырасатын кезде біріңді бірің жамандамай бейбіт түрде ажырасыңдар дейді. Ажырасқан кезде күйеуі әйелін жамандап кетеді, әйелі күйеуін жамандайды. Шариғатымыздың талабы, екі жақ үйленгенде үлкендер құда болып төс қағыстырып құйрық бауыр жеді ма, араласты ма, ажырасқаннан кейін екеуі аралассын. Екі жақ үлкендер араласқан кезде екеуінің арасын жарастырады мүмкін. Бүгінгі таңда балаларды бет-бетімен қоя берген, өзі тауып алсын дейді. Ертең ажырасатын болса, мен саған тауып берген жоқпын деп өзі басын алып қашатын ата-аналар қаншама. Мен сені тауып берген жоқпын ол күйеуді. Мен саған ол әйел тапқан жоқпын, өзің тауып алдың дейді. Міне тағы бір қателігіміз біздің қайда жатыр. Дұрыс қоғам үйден басталады. Біз ананың қоғамы анау екен, мынау екен деп біз біреуді жамандамайық. Әрқайсымыз өзіміздің баламызға қандай тәрбие беріп жатырмыз, қандай өнеге көрсетіп жатырмыз, өзіміз қандаймыз, соған мән берейік, соны қарайық. Аллах тағала қоғамымыздың көркеюіне сіз бен біздің қолымызға берді. Бұл жер бетіндегі адамзаттың ауызбіршілігін сіз бен біздің қолымызға беріп қойған. Соның міндетімізді дұрыс атқара білейік. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Алла тағалам өзінің амалдарын істейтін сүйген құлынан болуымыз нәсіп етіп, жұма күндерге келген адамымызға сауаптан жазсын. Осы күндері ауруханада үйлер жатқан дерттілерге шипа берсін. Жұмаға келе алмаған азаматтар бар. Аллахым олардың сондай жұмаға келе алмаған, ауырып себепті келе алмаған ниеттерін Аллах тағалам қабыл етсін. Ұзақ алыста жүрген жолаушыларымыздың Аллахым сапарларын сәтті қылсын. Ауызбіршілік, тыныштық, береке берсін. Дінімізге қуат берсін. Аллах.